Австрия үкіметі босқындарды мемлекет аумағына өткізбейді. Осы елдің ішкі істер министрлігі таратқан ақпарға сай, таяуда Болгария мен Румыниядан келген 5000-нан астам мигрант сол елдерге қайтарылған. Ведомство басшысы Джоана Микл Лейтнердің айтуынша, соңғы кездері босқындарды заңсыз тасымалдайтындардың саны да күрт артып отыр. Бүгінге дейін заң бұзған 545 адам тұтқындалды. Жыл басынан бері еуроаймақ елдеріне таяу шығыс пен Африкадан 500 мыңнан астам адам заңсыз кірген.